қазақстан көрші елдерге бензин экспорттамақ энергетика министрлігі қазір соның жолдарын қарастырып жатыр алмас адам сәтқалиевтің айтуынша қазір елімізде жанармай жеткілікті биыл 4 айдың өзінде 6 миллион тоннаға жоқ мұнай өңделген бұл былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда айтарлықтай көп оның үстіне елдегі жанармай қоры ұлғайтылып жатыр қазір солярканың қырық бензиннің 30 күнге жететін қоры бар әрі ол үнемі толықтырылып отырады енді бірнеше жылда мұнай өңдеу көлемін екеседей арттыру көзделген министр бұл ішкі нарықты жүз қамтып қана қоймай көршелдерге экспорттауға мүмкіндік береді